Россия Федерациясының президенті Владимир Путиннің тоқтасымын бұл ел оқытушы насихатшының елі деп белгіленген. Бұл елді ұзына келе жатыр. Сосы вақыттың ішінде біз сізге көп айтылған оқытушылардың ақында, династиялар ақында хабарладық, ем көрсеттік. Бүгінгі амалама болса, оқытушылардың насихатшыларына бағысланған. Икун халк алының Калмурза Кумуков атлы орта мектебінде республиканың оқытушыларының сұлыбын өстіру институтының бөлік башысы Софья Аскербиевна Аюбаваның яшау жолына бағысланған икун амалама озды. Софья Аюбава өзі Тоқтамыс ауылында туып өскен. Емсау яшау бойы ол оқытушылардың сұлыпларын өстіруге, оларға оқу амаларын, кітаплерін, ем қолланмаларын әзірлеуге бағыслаған. Софья Аскербиевнадың әрекетшілігі ақында балаларға ноғай тілден ем әдебиеттен оқытушы Майя Султанова Сатимирова хабарлады. Су тіліміз жойылмасын деп, құлықлар аруарсынар деп, біздің президент, Қарашай Шеркеш ерінің президенті Рашид Борисович Темрезовті икон әс еткен. О, сөйле, бізде айтқан ері Рипкруда яңы кітаплар шығарылады сізге, оларға құланмалар, үлгілер. Ondan başka olup sizin derisleriniz noğay tilde tolu olup olsun hep sizge aru oqtulsun hep kop zatlar etilnedi. Tek bizim borçumuz ballar. Oqtuşlar sizge teren bilim bermege, emsiz soy derislerde oturup bilimde almağa. Ol bugün men moyumşa en bek kerek zat bizde. Balalar, noğay tili dünyada en bek yayılgan tillerden birisi boladı. Noğay halk tilimiz ol Türk tillerine girdi. En noğay halkımızın söyleytağan tili bolıp keledi. Bizde okuşlarının bilimin östürük için köp zatlar etilgen. Özünün anatını söyleytağan adem yok dep oylayma men. Bizim basanış klaslardan alıp 11-ci klasqa şkin mekteplerde noğay tili emadabiyat yan kitaplar şıgarılgan. Anlamlı yarasık suretilmen olarga da ölgüler detilgen. Bizim mektepte son noğay tili özsün dep. Telestudiyamız var Karaşay Karlıgaş деп аталған, онда біздің балалар ноғай тілде сөйлеп қатынасадылар. Ондан басқа болып бізде газета шығады ноғай тілінде, факел деп. Онда да балалар өздерінің школдағы, мектептегі яшауларын ашық етіп көрсетеділер. Ем сол көріністерінде өздерінің жазған жазуларын орыс тілінен де ноғай тілінде де жазып білдіреділер. Сол затларды көтер затты өзімізде сақлап білмейік бізді. Ем шалысып оқымаға, емтерін білім алмаға керек. Сол затларда қарысып, тілімізді арытып білмеген. Менің ойымша, бұл затлар біздің әрбірімізге де бек керек затлар болады. Сіз дерістерде яңы сөздермен танысасыз. Үйреніп затларды үйге алып барып, үйде де қайтармаға керексіз. Бөтенде, үйде, әйелде, айқасқанда өздеріңіз ана тіліңізде сөйлесеңіз, ол бек пайдалы болады. Нәсібіне халқының білімінді бермей сүйесің деп аталған амаламада жоғары класслардың оқушылары қатынастылар. Олар ноғай тілінде ятлаулар оқып, Магомед Керимовтың кішкей пьесасында салғандар. Эдус тоғызынге сәтке қарайды, сон барып приемникті ашады. Ары үйір деген шығады. Эльдар кіріп келеді. Ақырын біз, естейсіне? Мұна қайықсыз отырышқа сөйленіп отырды. Бұртың ғатын бексі. Ер басланады, бұлар тұңлай болады. Ас ішексің не? Ас қашпас, тұңлай я. Эртуф анау пешке кетеді. Радиодан арогер естіледі. Эртуф ас салып қайтып келеді. Асты столға салады. Тағы да сол баяғы ерлай-ерлай барама. Япайтағанла қуапана мамыр тұрпаға бояқ бар. Келешік тұрпайланы палаяқ. Қашып елге болғасыма? Сап-сапман келеш. Қашып қайтесің? Радио тоқтайды. Бізгі қалеткен анда. Бұзың кермейхан ақыл болаяқ. Соны үшін әкі үйдамегі техникумна техникум сайлап, айланы, күйтаханы, ақылы. Соны бар көріп қалмайсың. Айланғаны да медицинскийден селқош қолға түскен туы ма? Олаз баше. Пысымла. Біреу түзереді соғады. Эльдар үндеме есі қашпаға шығады. Соны Кермейхан мен Эмамид. О, Керов, қайдан шықтың? Коктен түсті мама.
Nayım basına ne oldu? Yıkıldın mı? Taz bolsun arba degen zat. Tisemin dep öle az kıldım. Ana da itar bildim emen sağ şukur et. Amit dedim oturdular adamge. Hoş geldin Amit. Mınaya kaşırıp oldıraş. Sağ bol ortuf. Zamanın yok. Atonunda tınç etmeye gerek. Sizin etelgen yerde gruza maşinan da özü de yürüp bolaktım. Gorakta kadi transportta gerek sönde var. Koyanım, туған yerine сөйтіп айтадыған ма? Ауан білсін, оң туғайы қайды екенін, отырсана мейт. Сау бол, кетейім енді. Кешіксен, ата қоймыслар, подумаешь? Я вады. Тоқ мені ночи. Тоқтарша отырсан. Шығып кетеді, оны азғарып елдар да шығады. Көресің ме? Ну что, ну что, деп. Аметтің қатерін қалдырдың болар демен. Ақылы яс, заочный оқиды, селхоз институтта. Екі аттың құйырғым, институт құтылмайда болғамаға болақ. Қояным, үйтіп айтпа, үйкон баз болайып деп, оқиды ай кімді? Ашыменде институт құтылайым да, сен мен бірге шошқадай батып, сыйыр алсауайым дайланайым. Сома, сен қайтып сөйлейсің? Сөйтіп сөйлеймін, работа дураков любит. Сен дыза техники дейік бол атағанлар. Саға қалап қала қойсынлар. А я и не собираюсь. Не зат дейдің? Мен зай техник бол ақтыман. Оның да шыңшыға қойдың ма? Байға да бармаға бол ақпын. Солай тұм. Алдымын да басыңды түзет. Менің басым тұтты ғана. Түзен басылы бұр ерде құт-құтылап, бұр ерде қонмай таған. Күні ертен анам. Менің қызым тұра келді, о бір затта бөлмейді, оны алған үй болмай, күл болақ. Деп, сау ауылға яман қабар мен ақымнан яймаға еркіндігім бар. Ақылымды үшке сүмесі сен, не зұр сөйлейсің? Байға бар аяқсың, кім алайықты сені? Менің ауыл ясларыма сөйлемен білесі ме? Менің олармын сөйлемеге денім сықпайды дажы. Кімді олармаға? Пешке. Ойланнан сөйлейсің. Елдар кіріп келеді. Нашаяның сөйлетаған бір затыларын естеш? Қайыр, не сөйлейді? Бір затты сөйлегені жоқ атам, тек. Неге тұтылдың? Айтатын ба айткеніңді? Шаяу қуында сылаған, естің ме? Үшін ме? Үшін. Сені үйтіп еткеніңді мен ана кигенде кейінене құтылған едім. Ана құлағынды неге асығасың? Көстер деп қорқасың ма? Қанты сүйлеп тұрнақтарын бой атқан. Қайтып есірмасын аше. Нәбелдемесі тұрлықтан кетпе, кетірі! Маған моральсіз деп тілбеймеңіз, өзім моральден қашып берген біреумен. Омай, ямай қалғаныма да, ана білейік де шашын қайдады? Сіз атыстағы әдемсіз, сөйлі ғорытта мода сонди. Нақыз бетінде ырызында үйған. Таппаған бұғайдыңыз, тапқасыз ба, асыраңыз. Мұнда қара, мода, мен модалды костюммен саға, иттен яғалы қызы, өзімнен тай. Кермейхан елап ана пешке кіреді. Әне шанның құғып, әртіп адуғылеген. Осын, ұтымаға бол аяғым. Демесінде, сауымызда амадың. Сау бол. Яу, ғысты? Яды бір ұнды сақлайсы ма? Кімді сақлайым мен? Скучаю, сізде бек глуха. Ойыншы, жүр бар аяқ әрігін тарқар. Йоқ, маған ұғайынлар не интересны. Западноевропейский ұйынлар болса, другой делайды. Бұрғым адасын әде ұйынлар болса теміз. Прав? Аше, әбір халықта өзінің ұйынлар боладылар, ұғай халықта да бар. Ұғайынларды көтіреді қоймаға керек. Той зат болса, другой дело. Сөйлі западноевропейский ұйынлар в моде. Бұғай халықта да бар. Соны дейін бар, етіңіз. Аула культура еді ескісі қайдан кесін екен? Бұл мәк зұтта айтасын әмей. Зұт бұл мәк, зұт бұл ек, зат ол. Не де айт, аул есі аул. Сен қайырды туғасын, Кермейхан? Не в этом дело. Аше не заты? Адамның культурасында. Культурада түрлі культура бар. Рағыда бар мен тұрастыр бар. Шашымызды бұрсы-бұрғышта етіп, сонаға культурасыз айтасыз.
Siz kayırdı boğasız. Repetisyadan dönümü makiliksiz yoksuz. Kuluktan yanına geldik. Aroşi yür. Sen bizden barası mı? Yok. Aşı kalmın da. Üçüncü сөйлеп, ауыл советтің басшысы кабинетті. Сөйлемінде біреу де жоқ. Бір екі кере телефон соғып алады. Кузин кіріп келеді. Барып стол янына өз орнына отырады. Қағытлар қарайды. Біреу телефон соғады. Да-да, Хусин. Эй, олдас Умаров па? Салам-салам. Не дедің? Есімде. Кімді? Ильдарды ма? Жесінде ме? Сөт әртен әкінің білемен. Аше, Ару. Ер азырледі ме? Ару, бек бол, сау қал. Кермехан кіріп келеді, сол баялы стиляға кейін. Болағым? Кермехан, кел, қош келін, отыр. Сау болыңыз. Мен сізге жалобыма келдім. Хайар, не зет екен? Дело в том, что ауылда молодежіз некультурно ведет. Яслар болса, просительна еді. Но қызлар... Не қызлар ұрғыз өзлері? Амиттен сұраңыз, бұледі оқа деп безобразны қызлар екен. Просто невыносимо. Сұрды пайтыш, Кермехан? Менің кейімге селеке етеді. Какое им дело? Каждый по-своему ақылын ішеді. Кроме того, сіз образованный адемсіз. Гордын әлім біле бұрсыз. Онда модадан арттан қалып, ауыл шыратып ерсен, селеке етеділер. Селеке? Аше? О, ол аруту. Тувыл селеке етпеге де керек. Тувыл. Арта модалын қалса, ол аруту. Менім айтатығым да сол. Тек мода не зет екен? Білмейсіз тағы? Бір кесеклер білекте шашылып кестіріп, оға да мода дейлер. Қарасаң, ол мода адымды маймылға ұсатады. Мен Эртуф мен Эрдердің қызымын. Білемен, игі адамлер, құлшылар. А сен сөйле оқиыс па? Йоқ. Неге оқы таған әңті? Мало ли што? Анда бір клубқа түскен борсын. Что вы? Работа не медведь? В лес не убежит? А ше қази ашақ мұрдың бар? Ана де атамын, ана де анам тұрғанлай, маға сөйле қылығын қайғысын шекпеге нечего. Сен Эльдарның Эртуфтың қызын білмейтіған болсам, бір ағаштан қызын көремен. Қойымен кетейім, заманыңды бұл сенбей. Біз кіргенде кетпеге неге асырасын? Кімді балар, солдым Кермехан. Амид, аше сен сөтқа барайқыларға хабар еткістір. Бауар еткістіміз. Қорықпаймын тек. Не тек? Тектің бір мәнісі де бар, Зәкір Механ. Безан бір затта жоқ. Қайдан білейім, мағай сен терек қарлып қараймын. Дерістің қалыбында Майя Султановна балаларға ноғай тілді білу қайда икон мәнеді тұтатаған ақында айтады. Ноғай тілі түрк тілдердің негізінде тұрған тілді. Ем бізім туған тілді білген әдім, әлі де елді екі түрк тілдерінде сөйлейтін халықтарды аңлама болаяғын білдіреді. Сөйлегі заманда бізім айтқанды түрк тілдері 52 мілет сөйлейді. А ол санап қарағанда 300 миллион адам түрк тілінде сөйлейділер. Ем түрк тілдеріне бізде кіреміз балалар. Сіз айт, ойлана боларлар, үйде болсын, әйелде болсын, басқа жерде. Ноғай тіл бізге керек туы. Оннан десе басқа қырал тілдерді үйреніңіз. Китайский, английский тілдерді үйреніңіз деп, үйде болсын, басқа бір теңлеріңіз сізді үйретсе, о өтірік зат болады. Басқа қыралдың тілдерін білмеге керек. Қатынасқанда білдік үшін. А өз тіліңізді білсеңіз, 52 мілет түрк тіліне кіретін, ноғай тілімен қарсық аңламлы сол тілдерді сіз ару етіп білесіз. Егер тіліңізді білсеңіз. Оны аңлайық үшін сіз терең білмей керек тіліңізді. Туратып аңламысыңызды қасыңызда бір қарашайлар сөйлесе, әзербайжандар, өзбеклер, қазақлар сөйлеселер, сіз олардың не ақында сөйлегенін аңлап білесіз. Ем өзіңіз де тіліңізді байытасыз. Қарсаңыз, өз тіліңізде сөйлесеңіз. Амаламадың ызында Софья Скербиевна оқытушыларға, ем оқушыларға өз разылығын білдірді. Бұл амалама қайдай мәнелі болған ақында айтты. Ұзақтан келгеміз мына мектепке сіздің біліміңізді қарамаға, мынадай ару дәрістерді қарамаға. Отырған жерімде қалай бек қуанамын. Бірінші дәрісте де, екінші дәрісте де сіздің көрсеткен затларыңызға икон сау бол айтқым келеді. Мына сіздің тілді білетініңізге сүйіндім.
yazuşlarımızın yazgan zatların bile tanızga süyündüm. Siz tek söyleyip kalmay Ноғай тілінде. Мына да сценарийлер салып, спектакльлер салып, ятлаулар айтып, біле таныңызға бек қуандым. Сөйлегі заманда істеп олырсыз, тіл ойтылады деп. Тіл қашан ойтылады? Тіл ойтылады, егер әйелді сөйленмесе өз тілімізде. Бір-бірімізбен сөйленмесек өз тілімізде. Белгілі жазушыларымыздың жазған затларын оқымасақ, со заманда тіл ойтылады. Мына сіздің көрсеткеніңізге қарадым да, мен енді қайғырмаймын. Тіл ойтылмайды, тіл өрленеді. Білім, сіздің білгеніңіз, біліміңіз Ноғай тілде. Бек керек екі сізге. Ноғай тілі бек бай. Мына тақпақларды, ертегілерді оқып қарашыңыз. Қайдай бай тілмен yazılan, bizim yazuşlardan çıkarkan zatları. Qayday bay tilmen aytıladı Ноғайдың tarihi hakkında, Ноғайдың adabiyatı hakkında. Siz so zatlardı bilseniz, Ноғай tili ölmeyek. Üyde söylüyünüz Ноғай tilinde. Bir-birinizden söylüyünüz. Köp okuyunuz Ноғай tilimizde. Mıtpanız, em bay tarihin bir-birinizge beriniz. Черкес қаласының 8-ші мектебінде Ноғай тілден дәрістерді беретін оқытушы Зайра Бештауова да өз ойын айтты. Майсұлтан Назуридан Насипана мындай ару амалыма бізге көрсеттіңіз. Бізді мен де өзімге көп керекті заттар алдым. Құжырлы болды. Балалар сізге де сау болыңыз. Мен сүйіндім, қарадым, көрдім. Біз Софияскер бейін айтқанда тіл мытылмайды. Тіліміз бізім өрленеді, орыслар айтқандай процедать етеді. Міне орысша айтсан, будущее в наших руках дейді. Міне сөйлі мына затлар сізге тілегім келеді. Біздің тілімді мұтпаңыз. Міне мен айтып озғым келеді. Мен өзім адам абаза, мен Ноғай туман. Но яшы үсіт болды, атымын анам бірге яшамай. Мен екінші класта, мен балаларға просто өзім яшауымнан айтқым келеді. Екінші класта біз заманда Ноғай оқымай, балалар школда үйретанет қаралды да. Мен сонда аш баламан көзім қызды. Мама айтты, мен Ноғай оқық туман дедім. Учителі мама школға шақырып, мама келіп маға айтты. Зайра, сен Ноғайша оқиықсың, сен Ноғайлардың ішінде яшайсың. Сен Ноғайшадан учитель болсанша деді, оқытушы болсанша деді. Мен о заманда 8 жасындайым. Міне 20 жыл кетіп, мен оқытушы болдым Ноғай тілінен. Мен мамаға күлдіретемін, мама сен неткенің болды деп. 25 жыл артта болған зат, мен тілі оқытушы болдым. Мен оны бірде өкінмеймін. Міне Аллаға айтса мұрадым бар, болса амалымалар. Біз балалармен сізге қонаққа келерміз, сіз оқытушыларыңызбен келерсіз. Бек ару болды, сау болыңыз сізге. Сізді міне біздің менің коллегам Алимат Магомедовна Матакаева сізді телевидениенің кружогын жүргізді. Бізге міне келекте Ноғай газетінде, Ноғай радиосында, Ноғай телевидениеде құлық етпей яс адамдар келектер. Біз не десе, бізде өсіп барамыз, қартайып барамыз, біздің орнымызға яс адамдар келмей керекті. Білкі сіздің ішіңізден я да тележурналист, я да радиожурналист, я да газеттің құлшысы сіз шығар. Ем, міне бүгінгі еткен қолыңыз, ол сіздің міне басаныш адымларыңыз. Біз болсақ, София Аскербиевна Аюбаваман оның ызғы йыларда еткен мәнелі ісләре хақында хабарластық. Бізде оқытушылардың білімін өстіру институтта тек оқытушылардың білімін өстірумен қалмай, көп оқу кітаптар шығарамыз. Айтып озғым келеді, бүгінгі күнде 1-ші класстан 11-ші класқа дейін бар кітаптарда шыққан. Оннан о аз болса, о кітапларға, әрбір кітапқа методикалық қолданма шығарғанбыз. Сөйлеу заманда біздің кітаптар Ноғай тілден, Қарашай тілден, Черкес тілден, Абаза тілден, бар тілдерден де кітаптар федеральный перечинге кірге жоқ. Соны кіргіздер үшін біз бірінші басланғыш класстың нелерінен кітапларынан басладық. Со
оқу кітаппан, ноғай тіл кітап 1-ден 4-ге дейін Москваға жібердік перечинге кіргіштер үшін. Ем бізге бүгінгі күнде айттылар, оларға стептерлер керек деп. Это рабочие тетради орыслардықындай бол. Со мына бір екі айдың ішінде язда біз бар кітапларға, туған тіл кітапқа, ноғай тіл кітапқа 1-ден 4-ші класқа дейін стептерлерін еттік. Олардың авторлары белгілі алимлер, көп жыл мектептерде қолға түскен сұлпылары болған оқытушылар кіргендер бек ару етіп, сол стептерлерін етіп, оларды да Москва қаласына жібердік біз. Сол істі бажардық. Енді ол басланғыш класстарының кітаплары перечинге кірсе, ондан соң 5-ші, 6-шы, 7-ші, 8-ші, 9-ші класстардың сол орта звенодың кітапларын тағы да федеральный перечинге кіргізбеге шалсақпыз. Оқытушыларға деп кітаплардан басқа болып программа түзгенбіз. Ну, программада орыс тілде түздірткендер, неге десе, программада мына кітаплардай болып, үкіметтік реестрге кірмей керек программа. Сол программада 2-3 жыл еттік, мен авторман, ол биыл кірді реестрге. И қуанышы сол программадан басқа болып, букварь, ноғай тілінде букварь, онда авторы мен, Кубанова Майя Сефербиевна, ол да федеральный перечинге кірді кітап букварь. Ну, сәтлер санына, үкінішкі сәтлер саны аз еді, но сау болсын бізім басшымыз, республиканың басшысы айтып, указ беріп, қосыңыз сәтлер деп не берген, оқытушыларға амал берген, и соның үстінде көп іследік, түгірік столлар озғардық, оқытушылармен растық, сөйлестік, қайтып келседі, қайдан алайық ол сәтлер деп. Енді 3 сәт еткенлер. Оны кластан тыс оқудан алғандар. Кластан тыс оқуға деп берілген сәтлерден алып келістіріп, ма ноғай тілі, туған тілдің дәрістеріне 3 сәт берілген. Оға қуанамыз бек. Оқытушы насихатшының елі ызына келе отырған болса да, онымен оқытушының күнделік құлығы тоқтамайды. Бөтінді туған тілдерді балаларға үйреткен оқытушылардың ісі бек жоғары мәнеді тұтады. Олардың барс бошылары балаларды туған тілді білмеге, аңламаға, сүймеуге үйрету.